Облыстық орталық мешітте Әнет бабаға ас беріліп, мешіттің аты осынау бабамыздың есімімен аталады. Аталмыш рәсімге мешіт имамдары, ғалымдар мен әкімдік өкілдері қатысты. Қазақтың хандары мен билері осы кісімен ақылдасып отырған. Сондай-ақ бабамыз Бұқарада діни білім алып, мұсылман дінінің таралуына атсалысқан. Билік жүргізгенде де даулы мәселелерді салт-дәстүрімізбен шариғат заңдарына сай шешкен екен. Әнет баба 1627-1723 жылдар өмір сүрген. Әнет кішігілі Тобықты елінде бей болған. Мәшһүр Жүсіптің әңгімелерінде және Шәкәрімнің жазбалары мен Қалқаман Мамыр, Еңлікебек дастандарында Әнет баба тарихи тұлға ретінде суреттеледі. Шәкәрім Әнет бабаң арғынның ұлағасы әрби әрім олла ғұламасы деп әспеттеген. Бұл бабамыздың әділ билігі мен ақылман сөздері сол кездегі бүкіл қазақ ұлысына қарасты Орта Азия халқына тараған. Тарихи деректерде қартайған кезінде де қалмақтар жаулап алғанда ұлтты сақтап қалуға атсалысқаны елге басшы ақылман болған айтылады. Бірінші мешіт, орталық мешіт, облыстық мешіт деген сияқты. Осыған халық кішкене осы жерлердің жаңылса бергеннен кейін халықтар үлкен сондай сұраныс жасады. Сондай бір тарихи жаңағы тұлғаларымызды неге ұлықтамасқа деген осы мәселе бойынша біз Қарағандының ақсақалдар алқасы, барлық үлкен ақсақалдар бар бас қосып отырып, осы лайықты ладымдарын баршасын ортаға салып, қол көтеріп дауыс беру арқылы біз осы Әнет бабаға тоқталдық. Әнет баба Тәуке ханның бас уәзірі болған, өзі Қазақтың қасиетті мекені Түркістанда жерленген, жеті жарғыны шығаруға атсалысқан. Әнет кішігұлының есімі рухани жаңғырудағы жүз жылға бағдарламасына енгізілді. Сондай-ақ шара аясында діни басқармадан шыққан жаназа және жерлеу рәсімдері атты кітаптың тұсаукесері ұйымдастырылды. Бүгінде Қазақстанның әр түкпірінде жерлеу рәсімдері әр деңгейде қалыптасқан. Сондықтан осы кітап арқылы еліміздің бар өңірінде бір жүйемен жаназа шығару рәсімдері өткізілмек. Облысқа 500-дей кітап келген, ол кітаптар өңірдегі мешіттерге таратылады. Дүниеден өткен адамды да осы шариғаттың дәстүрімен салтымыздың шеңберінде жаңағындай шығарып салу біздің жаңағы мұсылманшылық міндетіміз болып табылады. Сондықтан мына бүгінгі осы тұсауы кесіліп отқан кітап елімізге, халқымызға, осындай соңғы дүниеден өткен ата бабаларымызға үлкен бір шариғат шеңберінде құрмет көрсетудің жолы болып табылады. Имамдардың айтуынша мешіттің атауы ғалымдардың зерттеуіне сүйеніп, ақсақалдар алқасы мен жамағаттың дауыс беруімен атқарылды. Мешіт атын беруге бірнеше кандидатура түскен, оның ішінде Әнет баба көпшіліктің ұйғарымымен бір ауыздан қабылданған. Жаңабек Нарев, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.